Халықаралық шахмат федерациясының президенті Аркадий Дворкович еліміздегі шахматтың дамуын жоғары бағалады. Әсіресе Қазақстан шахмат федерациясының білім беру бағдарламасына зияткерлік ойынды қосқанын ерекше атап өтті. Ол Астанадағы нөмірі 8-ші мектепке барып, ондағы шахмат сыныбын көрді. Федерация аталмыш жобаны оқуға жауапты министрлігімен жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп іске асырып отыр. Білім беру мекемесі қонақтарды ерекше ықласпен қарсы алды. Ойындарымызбен қолөнер шеберлерінің бұйымдарымен таныстырды. Айта кетейік, былтырдан бастап елдің 7 аймағындағы 42 мектепте шахматты бірінші сынып оқушыларына факультатив пән ретінде оқыту жүргізіліп келеді. Алдағы оқу жылында Қазақстан шахмат федерациясы 350 орта білім беру мекемесін қамтуды жоспарлап отыр. Сондай-ақ мұғалімдердің біліктілігін арттыру үшін арнайы курстан өткізбек. Международная шахматная федерация. Қазір бұл бағыттағы жұмыс жүйелі жүргізілу үшін біз сыныптарды жабдықтаумен және шахматты пән ретінде енгізумен шектелмей тиісті жобалармен де айналысамыз. Бірінші сыныпқа арналған оқу әдістемелік кешенінің білім беру контенті дайындалды. Мектептерде әдістеме жағының қамтамасыз ететін 6 класс онлайн платформасы әзірленді.